Жыл соңына дейін Қазақстанда 6 жаңа өндіріс іске қосылмақ. Атырауда машина жасау зауыты, Түркістан облысында орталық Азиядағы ең ірі жылыжай кешені, ал Алматыда көлік зауыты салынады. Сонымен қатар ферроқорытпа кешені, құс фабрикалары мен жедел электр станцияларын салу жоспарда бар. Толығырақ Ғазиза Мұхамеджанованың материалында. Биылғы 7 айда Қазақстанның даму банкі тобы зауыттар, инфрақұрылым нысандары мен экспорттық операцияларға 1 триллион 300 миллиард теңге құйған. Қазір банк 18 ірі жобаны қаржыландырып жатыр. Оның 6-ы жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Жалпы алдағы 3 жылда елімізде 26 жаңа өндіріс іске қосылады. Для нефтегазового. Мұнай газ саласына қажет ірі көлемді резервуарлар, жылу алмастырғыштар өндірілетін болады. Сонымен қатар кальцийленген сода шығаратын ірі жоба жүзеге асырылып жатыр. Маңғыстау облысында жел электр станциясы салынып жатыр. Бұл да маңызды жобалардың бірі. Қазақстан даму банкі ашылғаннан бері 140 кәсіпорынның құрылысын қаржыландырды. Нәтижесінде 34 мыңнан астам адам жұмысқа тұрды. Айта кету керек, жаңа өндіріс орындары арқылы жергілікті бюджетке салық түседі. Сондай-ақ шағын және орта бизнеске тапсырыстар артады. Осындай жобаларды көбейту үшін кәсіпкерлерге арнайы шарттар ұсынылады. Бастысы жеңілдетілген несиелер, кепілдіктер және жобаның барлық кезеңінде қолдау көрсетіледі. Проекты, которые экспорт-ориентированы. Экспортқа бағытталған жобаларды біз сыртқы нарықтардан тартылған қаражат есебінен қаржыландырамыз. Ал теңгемен жұмыс істейтін жобаларды 12,6% мөлшерлемемен қаржыландырамыз. Айта кету керек, қазіргі базалық мөлшерлеме жоғары 16,5%. Демек 16,5%дан төмен кез келген несие бұл мемлекет тарапынан ұсынатын жеңілдік. Банк өкілдерінің айтуынша, тұрақты пайыздық мөлшерлеме бизнеске бюджетті жоспарлауға және жобаларды тезірек іске асыруға мүмкіндік береді. Ал бұл өз кезегінде ел экономикасының өсуін қамтамасыз етеді. Ғазиза Мұхамеджанова, Ержан Рахманбердиев, 24 KZ.